Халықтың әл-ауқатын арттыру елбасы жолдауындағы негізгі басымдылық. Әсіресе 7-20-25 бағдарламасы тұрғындардың баспана болуының жаңа мүмкіндіктерін ұсынып отыр. Бүгін осы мүмкіндікті қалт жібермеуге бел буған қалалықтар театрға қарай ағылды. Солардың бірі Төлекеш есімді жігіт ағасы. Қария баспанасы болса дағы мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көруге ниет танытып отыр. Дастарым сол жұмыс істеп жатыр, жақсы жұмыс істеп жатыр, жаман емес. Олар жұмыс істеп жатқан жерде 20 жылға келіседі де, бүкіл ақшасын үйді болады, жұмыс істеуіне қарай көңіл толады олардың. Оларға условия создаваться етіледі. Олар ақша тапқан жерде соның уақытында үй алған жерде соны қарайды өтейді. 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасының негізгі шарттарын түсіндіру мақсатында ашық есік шарасына 6 екінші деңгейлі банктер мен 10 құрылыс компаниясының өкілдері қатысты. Біздің мекеме осы Осыданда әрбір мекен жайына байланысты және қабатына байланысты өзінің құнылық несі бар. Бір шаршы метрге 150 мыңнан бастап, енді 170-тік бар, 160-тік олайынды әрине орналасқанына байланысты. Сала мамандарының таратқан ақпаратына сүйенсек, үстіміздегі жылдың 9 айының қорытындысы бойынша барлық қаржыландыру көздері есебінен 3336,19 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Облыс деңгейінде 17,5 миллиард теңге қарастырылған нұрлы жер бағдарламасы бойынша, соның ішінде 13,5 миллиард теңге ол құрылыс үй құрылысына жұмсалады. 26 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. 6 үй биылғы жылы жылдың соңына дейін тапсырылатын болады. Және де мына жерде бүгін ашық есік күніне қатысушылар, құрылыс компаниялары мен банктер, 6 банк, екінші деңгейлі банктерден қатысуда және облысымыздың құрылыс компаниялары қатысуда. Бұл күнгі ашық есік күнінің қорытындысы бойынша 300-ге жуық қалалықтар қажетті ақпарат алды. Мұндай шарапатты шаралар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айбулат Шағыпаров, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.